Қымбатты телекөрермен, тікелей эфирде таң нұр ақпарат сазды бағдарламасы, студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Ербол Байқонақов, Шымкент қалалық қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің директоры. Қош келдіңіз аға студиямызға. Икрам Хашимжан, Қазақстан өзбектері достық қауымдастығының төрағасы. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Қалай жеттіңіздер? Еліміздің бас қаласынан. Енді қымбатты телекөрермен, өздеріңізге мәлім, күні кеше еліміздің бас қаласында Қазақстан халқы ассамблеясының 32-ші сессиясы өтті. Не айтылды? Тоқталып кетсеңіздер. Ербол Мырза. Енді Қазақстан халқы ассамблеясының 32-ші сессиясы өтті. Өзіңіз дұрыс айтасыз. Осы сәуір айының 26-27-сі 2 күнге созылған сессия жұмысы өткізілді. Тақырыбы жаңа әділетті Қазақстан, бірлік, тұрақтылық, даму тақырыбы күн тәртібімен өткізілді. 2 күнге созылған сессияның бірінші күнінде әртүрлі жаңа секциялық жұмыстар жүргізілді, топ-топтарға бөлініп жұмыстар жүргізілді. Екіншісіне мемлекет басшысының қатысуымен үлкен дәрежеде өткізілді. Оған енді еліміздің түкпір-түкпірлерінен арнайы делегация мүшелері қатысты. Соның ішінде осы біздің Шымкент қаласынан 24 адам делегация мүшесі болып барып қайтты. Өте бір керемет жиын болды деуге болады. Енді осы сессия барысында көптеген мәселелер айтылды. Соның ішінде мемлекет басшысы айқындап берген 5 бағытта осы алдағы кезеңдерде жұмыстардың жүргізілу мәселесі сөз болды. Олардың бірқатарына тоқтала кететін болсақ, біріншіден мына бірлігіміз мен татулығымызға сынақ қаққысы келетін кез келген арандатушылық әрекеттерге жол бермеу мәселесі. Екіншіден әлеуметтік шиеленістердің шығу төркіндерін зерттеу және оның алдын алу, оған жол бермеу жағдайлары. Үшіншіден мына көп мәдениеттілік ортаны қалыптастыру жағдайлары. Төртіншіден мына ассамблеяның саяси партиялармен және өзге де мемлекеттік органдармен арасындағы жұмысты күшейту, үйлестіру жағдайлары. Бесіншіден мына этносаясаттың бір тұтас болуыны дәйектірде зерттеулердің жүргізілу мәселесі болды. Түсінікті. Енді Икрамаға ассамблея 1995 жылы негізі қаланды. Сол уақытқа дейін қаншама уақыт өтті, жылдар өтті. Сол кездегі жүктелген міндет қандай еді? Ал енді Қазақстан халқы ассамблеясын құрудан мақсат Қазақстанды мекен тұтқан, отан деген көп ұлтты этностар бір шаңырақтың астына жиналып сол этнос аралық келісімді олардың арасындағы байланысты дамыту, солардың арасындағы тыныштық, татулық, достықты нығайту, сонымен бірге әр этностың өзінің мәдениетін, тілін, дәстүрлерін сақтап қалу еді. Әрине біз 95 жылдан бастап жұмыс атқарып жатқан болсақ, алдымызға қойған көп мақсаттарға жеттік. Енді кешегі сессияға келетін болсақ, бұл жаңа саяси реформалар айналасында жаңа форматта өткен сессия болды. Себебі бұрын бір күн болатын болса, қазір екі күнге бөлінді. Бірінші күні жаңа панел отырысы секциясында мемлекет басшысының мынау администрациясы, яғни Зағипа, Аида Ғалымқызы Балаеваның өзі бас болып қатысып өткізді. Біз ол жерде көбіміз ұсыныс бердік. Ұсыныс төмендегідей болды. Кейбіреулері мемлекеттік тілді дамыту аясында заң қабылдау керектігін айтты. Мынау көп этностар мемлекеттік тілге бет бұруын, оны мәртебесін көтеру, нүпізін арттыру аясында сөз берді. Менің өзім айтқаным, мынау қазір Шымкент қаласында дейтін болсақ, көп іс-шаралар өтіп жатыр. Соны жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары жарытады да, республикалықтар қалып қойып отыр бізде. Оны республика білмегенсін, мынау жердегі жұмысымыз орында қалып кетіп жатыр. Бұны жаңағы Аида Ғалымқызы шын мәнінде Егемен Қазақстан, Қазправда, Хабар, Қазақстан 24 телеарналарына осы іс-шараларын кеңінен жарыту, насихатта үгіттеу жұмыстары аясында бір тапсырма беретіндігін де айтып өтті. Ал енді мемлекет басшысының жаңағы тақырыбы бойынша әділетті Қазақстан, бірлік, татулық және даму. Ал енді әділетті Қазақстан болу үшін біріншіден бізде бірлік болу керек. Бірлік болмаған жерде келісім, татулық болмайды. Ал ол екеуі болмаған жерде дамудың өзі жоқ. Даму бұл біздің
bugün tanda ekonomikalık damu strategiyalık bağdarlamamız. Men endi elbasımızdın elbası deppin memleket başsının jañağı bayandamasından bir jaqsı bulay kulminatsiyası Kazakistan Halkı Assambleyasının müşeleri ortalıklar endi Şalgay'dağı ауылдарда көп этник топтар тұратын жерлерде көбірек жұмыс атқарсын деді. Иә, бұның бәрі жаңағы ассамблеяның осы қанша жыл көлемінде жұмыс атқарған болатын болса, соны жаңағы эксперт топ, яғни сараптама тобы сондай бір ұсыныс берді. Өзге этнос өкілдері көп шоғырланған жерде бүгін таңда Қазақстан халқы ассамблеясының жұмыстарымен танысу, солардың қарым-қатынасын тағы дамытуға үлкен мән беріліп отыр. Жаңағы Ербол бауырымыз айтқандай, енді басқа өзге этнос өкілдері де тілін, мәдениетін дамытуға үлкен жағдай жасап берілген, оны да дамыту керек. Сонымен бірге мынау этнос аралық байланыстарға, татулыққа іріткі салатындан да біз арылуымыз керек деді. Оларға қатаң жаза қолдану аясында да айтып өтті. Жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, өңірлерде ассамблеяның жұмыстарын насихаттау мақсатында жұмыстар жүргізілу керек деп айтылды деп. Енді осы сұрақты ары қарай дамытсақ, өңірлерде ассамблеяның жұмыстары қазір қалай жолға қойылған? Жалпы қаншалықты белсенді жұмыс атқарылып жатыр, олардың халық арасында беделі қаншалықты қалыптасқан? Енді мен Қазақстан өзбектері достық қауымдастығының төрағасы ретінде бүгін таңда республикамыздың барлық облысындағы мәдени орталықтармен тығыз байланыста жұмыс істеймін. Кеше ғана сол ассамблеяның сессиясында болған төрағаларға біз сояқта тапсырма бердік. Осы ассамблеядағы баяндамаларының 5 бағытын жергілікті жерде. Қазір енді біз Шымкент қаласында мына Сұлтанабат ауылында Ербол бауырымызбен барып ояқта үлкен іс-шаралар өткізді. Көп этнос өкілдері шоғырланған осы қаланың айналасында да алдымызда мақсаттарымыз бар. Түркістан қаласында, Түркістан облысында да әрине білесіздер Шорнақ, Қарнақ, тағы басқа ауылдарда осы этнос өкілдері қазақ бауырларымызбен бірге, басқа бауырларымызбен бірге тұрғанда сол ассамблеяның жұмысын түсіндіріп бере білуіміз керек. Ал енді кеше тікелей эфирде көп дебаттар болды, сұхбаттар болды. Кейбіреулерге ассамблеяның негізгі мақсаты не десе оны түсіндіре алмай беріп отыр. Ол парламент мәжілісінің депутаттары, тағы басқалар бар, мәдени орталықтың төрағалары. Мен бұны айтатыным, біріншіден ассамблеяның мақсатын көздеген түсіндіруіміз керек. Одан кейін олар енді теоретик деп есептейміз, біз практикпіз, біз арасына кіреміз. Мына көп жерде әлеуметтік салада төбелесіп қалатын болса, ұрысып қалатын болса, ішкі саясат бізге қоғамдық келісім айтады. Икрам Акрамович, мына жерге бір адамдармен барып соны татуластырып қайту керек дейді. Иә, біз барып түсіндіреміз, мынау жұмыстарыңыз оң, мынау дұрыс емес, сондықтан біз медиация ретінде сіздерді татуластыруға келдік. Ал бізге құлақ салмасаңдар, әне ары қарай сотқа барасыңдар ма, полицияға барасыңдар ма дейміз. Бірақ адамдардың сана сезімі бар, иә, өзінің кемшілігін сезгенсін, олар тоқтайды да кешірімге тоқтамға келеді. Жер дауы бар, отбасы дауы бар, тағы басқа-басқа даулар. Түсінікті. Ербол мырза, осы қоғам тарапынан болып жатқан негізгі талаптардың бірі ассамблеяның жұмысына жаңғырту керек, реформалар, жаңа өзгерістер керек деп деген мәселе жиі айтылады. Осы тұрғысында қандай мәселелер көтерілді? Жалпы жаңа мен айтып өттім 5 бағытта. Осы 5 бағытта осы ассамблеяның жұмысын бір жаңа жүйеде, жаңа бір арнада, жаңа бір бағыттарда жүргізуге бағытталған деп ойлады. Сол үшін осы жаңа негізінен айтылған мәселелердің қатарында жаңа мемлекеттік тілді айтуымыз керек. Барлық этностардың мемлекет тілді меңгеру қажеттігі айтылды. Енді ол проблемалық мәселе деуге болады. Ол енді біздің Шымкент қаласында оншалықты бар деп айтуға келмейді. Бұл мына көбінесе мына солтүстік өңірлерге, батыс өңірлеріне тән мәселе, тіл мәселесі. А бізде көпшілігі былайша айтқанда осы түркі тектес халықтардың, мына парс тектес халықтардың қай қайсын алмасаң мемлекет тілді толық меңгерген деуге болады. Бірақ енді біздер онымен шектелмеуіміз керек, оны ары қарай жұмыстар жүргізе беруіміз қажет. Сол үшін мына Қазақстан халқы ассамблеясы мына Шымкент қалалық достық үйінде арнайы мемлекет тілді оқыту курсы ашылған. Осы жылдың басынан бері қазіргі кезде 30-ға жуық адам оқып жатыр, әртүрлі этностардың өкілдері. Оған арнайы мына тілдерді дамыту орталығының мамандары арқылы жұмыстар жүргізіліп, осы мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыру бағытында көптеген жұмыстар
жүргүзүп келе жатканын айтуубуз керек. Одан бөлөк эми жаңы эле айтып отурмуз го, ассамблеянын түрлүү багыттарда жумуштар жүрүп, түрлүү курулумдар бар. Ассамблея Шымкент Халкы Казакстан Халкы Ассамблеясы осо территориялык мындай бөлүнүштөн кийин өз алдына дербес кала статусун алгандан кийин 2018 жылы курулган. Содан бери карайкы кезеңдерде ар түрлүү курулумдар жумуш иштейт. Сонун ичинде мурун буган дейин жумуш деп келген мисалга коомдук келисим кеңеси болсо, азыр кезде аксакалдар кеңесине айналдырылды. Ол аксакалдар кеңесин былайша айтканда аты айтып тургандай барлык осы этностордун үлкөн жаштагы азаматтары, аксакалдарыбыз, абыздарыбыз киргизилген, ошол жерге енгизилген топтун курамына солар өз жумушун жакында гана баштады. Одан бөлөк аналар кеңеси жумуш иштейт. Бул энди жаңа кыз балдардын мектептердеги жаш кыз балдарга дурусу оңду тарбия берүү багытында колго алынып жатырган, былайча айтканда колго алынган сол багыттарда тикелей жумуш жүргүзөтүн кеңеш деуге болот. Одан бөлөк өздериңиздин әріптестеріңізге арналған, мысалы журналистер мен блогерлер клубы деген жұмыс істейді. Ол бағытта да өз аты айтып тұрғанда, осы жүргізіліп жатқан ассамблея тарапынан атқарылып жатқан шараларды ақпараттық тұрғыдан қолдау және оны ары қарайғы халыққа жеткізу атқарылып жатқан жұмыстар деген сияқты. Сонымен қатар жаңағы Икрам ағаның сөзінде айтылып кетті, ғылыми сарапшылық топ жұмыс істейді. Бұл енді мына оқу орындары, жоғары оқу орындарымыз бар. Сол жердегі ғалым оқытушылардың қатарынан қалыптастырылған. Бұлардың барлығы да осы бағыттағы қажеттіліктерді ғылыми ізденістер арқылы дәлелдеп, соны ұсынып, былайша айтқан кезде монографиялық еңбектер жазып деген сияқты кітаптар жазып, осы арқылы былайша айтқанда ғылыми тұрғыдан қолдау көрсетіліп келе жатыр. Одан бөлек ақпарат насихаттық топтары құрылған. Ақпарат насихаттық топтары жаңа айтылып өткендей, бізде Шымкент қаласының аумағында 23 тұрғын алап бар, түрлі этнос өкілдері көптеп шоғырланған. Бұл негізінде енді кезінде солай қалыптастырылды, солай болды және де сол бағытта қалып кеткен мәселе. Ол жердегі азаматтар мына қазақстандық біртектілік, интеграциялану деген мәселелерге келетін болсақ, соған бейімделуі керек, сол бағытта жұмыс жүргізу. Сол үшін осы ақпарат насихат топтары негізінен осы өңіріміздегі әртүрлі этностың өкілдері көптеп шоғырланған өңірлерде мына мемлекеттік этносаясатты түсіндіру жағдайлары, ассамблеяның бағыты, бағдары және де мына халық арасында түсінбей жүрген кейбір көрмеуін таппай жүрген мәселелер бар, осы бағытта қойылып жататын сұрақтар болады. Соларға бір тыңғылықты түрде жауап беру үшін ақпарат насихат топтары жұмыс істеп жатыр. Ол үшін арнайы қала басшылығымен кесте бекітілген. Ол топтың құрамына жаңа айтып өткендей мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері, этномәдени бірлестіктердің төрағалары және олардың жастар қанаты деген сияқты осы бағытта көптеген жұмыстардың жүргізіліп жатқанын айтуымыз керек. Енді кеше сессияда осы ассамблеяның 32-ші сессиясында осы осы ассамблеяның жұмысы ақпарат жағынан кемшін түсіп жатады деп айтылды. Не себепті Икрам аға? Бұл енді бұл зерттеулерге сүйеніп айтылады ғой бұл нәрселерді. Әрине жаңағы біздің сарапшы тобы халықтың арасында сұрақтама, сұраунама жүргізеді. Осының аясында анализ беріп, осыған объектив қарап, кешегі мемлекет басшысының баяндамасында да көп сұрақнамалардан келіп түскен бағыт болды. Енді былай алып қарағанда, шын мәнінде жаңағы эксперттік топ өзінің жұмысын жақсы атқарып жатқанын көріп отырмыз. Олардың енді аноним болғаны үшін қай ауылда, қай жерде жаңағы жанжал, бір кемшілік шығу алдынан белгілі болады. Себебі аноним болған соң ол жерде өзінің пікірін тола жазып кетеді. Болды, ол кім екенінді біз білмейміз. Сондықтан осының аясында кеше де айтылып өткені сол ауылдық жердегі этник топтар менен жұмыс істеу. Енді бұл жерде шамалы толықтыра кететін болсақ, ақпараттық мәселенің кемшін түсіп жатқаны рас. Мына атқарылып жатқан жұмыстардың мына барлық азаматтарға бірдей жеткізіле бермейтіндігі анық. Соның нәтижесінде кейбір сыңар жақ пікірлер айтылып қалып жатады. Ассамблея не қажеті бар? Қоғам тарапынан да айтып жатыр ғой, тарату керек деп айтып жатыр. Сондай мәселелер айтылып жатады. Ал шын мәнінде бұл егер жеткізілсе, ассамблеяның қазіргі бұрынғы бастау алған кезеңдерде мысалға тек қана ән, би, жырмен ғана шектелген болса, қазір мүлдем басқа уақытқа түсті ғой. Жаңағы айтып өткен топтар ғылыми тұрғыдан талдау, ізденістер қажет және де ақпараттық тұрғыдан жаңа жетілдіру деген сияқты. Осындай бағыттардың көптеп енгізілгендігі қазіргі кезде ассамблея жұмыс бағытының мүлдем
басқа бағытта жұмыс жүргізіп жатқанын көрсетеді. Осы мәселелер толыққанды әлі өз жеріне жетіп жатқан жоқ, сондықтан жаңағыдай пікірлердің айтылып қалып жататыны рас. Ал шын мәнінде оны түсінген адамға ол қажеттілігін біледі деп ойлаймын, мысалы ассамблеяны. Мысалыға кезінде Германияда қандай болды? Ұлттық, бір тұтас, бір ұлттық, тек қана ұлттық, былайша айтқанда ұлттық мемлекет болу бағытын көздеп, нәтижесінде ұлтшылдар пайда болды. Соның нәтижесі қанқұйлы соғысқа ұласты, дүниежүзілік соғыстарға ұласып жатыр да. Былайша айтқанда әсіре ұлтшылдыққа өтіп кеткен жағдай болды. Біздер енді әрбір ұлт өзінің ұлтын сүйеді, мәдениеті бар, тілі бар, дәстүрі бар. Соның ішінде ассамблеяның негізгі бағытына келетін болсақ, барлық осы Қазақстанды мекендеген, Қазақстанда тұратын барлық этностарды қазақ халқының маңайына топтастыру деген мәселе бар. Бұл енді заңмен бекітілген нәрсе деуге болады да. Ассамблея туралы заң бар. Осы жерде нақты көрсетілген барлық қазақстандықтар қазақ халқының маңайына топтасып жұмыс істелу керек деген бағытта айтылады. Сондықтан осы мәселені дұрыс жеткізуіміз керек. Соны көбісі дұрыс түсінбегендіктен әртүрлі пікірлер айтылып қалып жатады. Мысалға қарайтын болсақ, мына Жапон мемлекеті бір ұлт өкілдері тұрады деген Жапонияның өзі 99-да 6% деген. Ал енді оның 0.4% басқа ұлттың өкілдері. Оның өзі былайша айтқанда 750-800 мың адамды құрайды. Яғни бүкіл әлемде тек қана бір ұлт тұрады деген мәселе жоқ. Осыны біздер түсінуіміз керек. Енді кезінде бізде әртүрлі жағдайлар болды, біздің көп ұлтты қалыптасуымызға әртүрлі саяси мәселелер болды деген сияқты. Сондықтан халқымызға осы мәселеде біздер ақпараттық тұрғыдағы насихаттық жұмыстарды көбірек күшейтіп жеткізе берсек, бұның дұрыс нәтиже болары анық деп білемін. Түсінікті. Ербол аға, Икрам аға келіп, таңертеңгі уақытта өздеріңіздің пікірлеріңізді білдіргендеріңізге рахмет. Жұмыстарыңызға толағай табыстар тілейміз. Түйін сөздеріңіз. Иә, алда мереке келе жатыр. Құттықтап өтсеңіздер халық. Ал енді алдымызда 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні. Бұл да үлкен мереке. Халқымызда бір жақсы сөз бар: зиялылар бірлігі ел бірлігі, ел бірлігінің асыл қасиет дейді. Сондықтан да осы асыл қасиетімізді жоғалтпайық. Қазақстан халқының бірлігі мерекесі құтты болсын. Тек қана елімізді, халқымыз аман болсын. Енді халқымызда сөз бар: бірлік болмайды, тірлік болмайды деп. Еліміз жаңа айтып отқандай, мынау ертеңгі 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесімен барша қазақстандықтарды, оның ішінде жерлестерімізді, шымкенттіктерді, қала қонақтарын барлығын құттықтаймыз. Осыған байланысты арнайы шара өтеді осы қаламызда. Оған да енді көптеген азаматтардың қатысуы жоспарланып отыр. Сондықтан бұл жерде барлық елдің бірлігі ең басты қажеттілік, ең басты құндылық деп түсінуіміз керек. Сондықтан бірлігіміз арта берсін. Енді ол енді ассамблеяның осы 32-ші сессиясын алдағы уақытта да бізде хабарларда міндетті түрде тарқатып, түсіндіріп, кеңінен талқылайтын боламыз. Рахмет, жұмыстарыңызға толағай табыстар тілейміз. Мереке құтты болсын. Қымбатты телекөрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай әуезді әнмен жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.